Достар. Біздің каналымызға қош Қош келдіңіздер. келдіңіздер. Сіздермен бірге біз Хаджар. Хадижа. Бүгін біз үйдегілермен пикникке шығатын боламыз. Достар, достар, қазір біз лифт күтіп тұрмыз. Ал одан кейін пикникке шығамыз. Қазір біз анамызды күтіп отырмыз. Пикникке қыздар болып шығамыз. Міне, сағат қазір 8:45 кетті. Ал достар, біз келдік, бірақ біз пикник жасамайтын болдық, себебі өздеріңіз көріп тұрғандай аспан бұлттанып тұр. Сол үшін өзіміз жүріп, таза ауамен жүріп қайтамыз. Достар, біз Триатлон деген паркке қарай келдік. Триатлон паркіне келдік. Енді қазір кафеге отырамыз, кішкене жүре тұрамыз пока что. Достар, біз Триатлон парктің качелесінде отырмыз. Қазір ағаларымызды күтіп, кафеге барамыз. Негізінде біз пикник жасаймыз дегенбіз, бірақ погода біртүрлі болып тұрған соң, сосын көрпемізді тастап кеттік, жоқ қалмайды, кафеге отыра саламыз деп. Енді күтіп отырмыз ағаларымызды. Достар, уже жаңбыр сіркіреп жауып жатыр. Біз Триатлон парктен шықтық, біз ана кафеге бардық, Апорт деген кафеге бардық. Короче, жаңбыр жауып жатыр уже, сіркіреп жауып кетпесін деп, сол кафеге ішіне барайын дедік. Біз Апорт жаққа қарай жақындап қалдық. Енді найзағай ойнап жатыр уже, дауыстар шығып жатыр, кішкене сіркіреп тұр, қазір жауып кетуі мүмкін. Сондықтан да тез тез біз Апортқа қарай бара жатырмыз. Бақша, достар, біз Ақтөбе қаласында артымызда. Біз әйтеуір Апортқа жеттік, жүгіріп. Осы су су астында Апортқа кіреміз қазір. Достар, біз Апортқа келдік. Үстінің бәрі су су болды, жақын жақын жердің өзінде құйып кетті. Қазір ана мамалар тамақтанып жатыр, ал мен достар, біз тамақтанып жатырмыз кафеде. Ал достар, біз Апорттан шықтық үшеуміз, қазір мамамызды күттік. Қазір енді біз ішіміз пісіп кеткен, енді бір ойын ойнайық, иә, тығыспақ ойнайтын, тығыспақ ойнайын деп жатырмыз. Короче, мен қазір санаймын, Хажа мен Сара тығылады, екеуі тығылады, ал мен бастаймын санауды. Осы жерден күтпеңдер, иә, ана неге кетіп қалмаңдар. Иә, короче, достар, мен санайын деп жатырмын. Да, күшті болып тұр, жаңа жаңбыр құйды ғой, жаңа жаңбыр құйып кетті жаңа. Сол енді Апорттың алдында отырмын. Қазір енді детский мирге кіруіміз мүмкін, ЛСБ дейін іздеп кеттім. Ол енді мына жақта шығып кеткен шығар. Қазір енді осы жерлерді іздейтін боламын. Осы Сараны көріп қойдым, Сараны. Кеттім. Сараны көріп қойдым, достар. Достар, екеуін тауып қойды. Кеттік, мама шықты, короче. Кеттік. Сосын ойнаймыз. Ана, ЛСБ кіреміз. Бірінші біз ана апортқа барып намаз оқып аламыз. Асыр кірген, асырды оқып аламыз. Достар, қазір біз екінші Апортқа баратын боламыз. Біз екінші Апорттың ішіндеміз. Хадижа, қазір біз намаз оқып иә? Намаз оқып, сендер осы жерде күтіңдер, иә? Сара қарайды. Міне, біз намаз оқуға келдік. Ал достар, біз намаз оқып болдық. Қазір енді кемпинг жасап, ЛСБ барамыз. Ал достар, біз қазір ЛСБ кіреміз. Соның ішінде детскийге баратырмыз. Біз ЛСБ келдік. Қазір ішіне кіретін боламыз. Мына жерде мысық жүр. Мына жерде Хадя қорқып отыр. Біз детский мирге келдік. ЛСБ жақтағы. Қазір енді осы жақтан неше түрлі киімдер алатын боламыз. Достар, мынау мен. Қазір осы жерден балдарға және өзімізге киім алатын боламыз. Ағама кроссовка қарап жатыр. Қазір Хадижа екеуміз өзімізге киім алатын боламыз. Хадижа өзіне кепка қарап жатыр. Неше түрлі кепка бар екен. Хадижа, қайсысын алдың? Қайда киіп көрші. Сен и так кішкентайсың. Детский емес. Қайда тағы не бар? Иә, өзіне кепка қарап. Күшті болып тұр ғой. Сен дұрыс кимей тұрсың просто. Дұрыс киіп қарасаң. Бойың жетеді. Ана, арбузды көріп тұрмын. Міне арбуз тұр. Осындай түрі бар екен. Неше түрлі выборлар бар. Мына ұстап көрші, мына киіп көрші, саған жететін сияқты. Алып кел ана. Мына. Дұрыстап әдемі. Қайда? Дұрыстап кисе. Кимей жетеді. Әдемі болып кетіп тұр. Кетіп мына панаманы киші. Күшті, иә? Саған андай ашықтау цветтер жасайды. Қайда? Или мына мынаны киіп көрші. Осы панама. Әдемі. Сен дұрыстап кимей тұрсың. Қазір сұрақ көресің, иә, мамадан? Қайсысын ұнап тұр? Осы ұнап тұр ма? Иә, маған да сол ұнап тұр. Панамадан осы арбуз ұнап тұр. Кеттік, мынаның бәрін орнына қояйық. Орнына қоямыз деген тазалап қоямыз ғой. Кеттік. Любой шалбарға бар екен. Бар. Бағасы 6800 почти. Және өзіне осындай шалбарлар бар, юбкалар бар осындай. Үйде осындай шалбар алғанмын. Енді маған юбка керек. Бұл жақта юбка сатпайды. Түрлі сандалеттер бар екен. Бірақ менде Тимодан заказ беріп қойдым. Сандалетті. Жақында YouTube арнама шығады. Тимодан заказ бердім. Сол кезде көретін боласыздар. Мягкий, осындай не көріп қалдық. Сүйкімді. Арыстан ба? Ну, аю ма? Аю ғой, иә? Күшті прям. Ұстап көріңіз. Ана Марат аға бар десе. Ана Мариям ғой, Мариям. Арыстан емес. Арыстан ба, аю ма достар, комментке жазып кетіңіздер. Арыстан говорит, күшті. Кроссовка десең, а так выбор жоқ. Да, мен кішкентай ауызша табамын. Ауызша деген период. Типа ауызша. Қараңыздар, кіп кішкентай. 65 теңге. Супер, мен киім тауып алдық. Қара, қара. А, мына Киім. 2060 теңге. Мама, анда қалай? Біз әлі қарап жүрміз. Мягкие игрушки. Саян. Саян бар. Міне, міне, ойыншықтар. Ногын қой. Самолет істейміз қаламыз. Единорог, единорог па, ну? Единорог. Қараңыз. Жұлдыз. Киімдер. Сабаққа кететін киімдер бар екен. Мынаны қара, Хадижа. Мынаны қара. Сен де барып қара ғой, иә? Мягкие игрушкалары бар екен. Чебурашка. Күшті. Бірақ бізде типа осыны сатты не бар андай машық мысық. Соны қараңыздар. Қараңыздар, көздері сүп сүйкімді. Ой, достар, біз қайтпаймыз, қазір жүреміз. Прогулка жасап. Иә. Біз екі кемеде кетіп бара жатырмыз. Үш ақ, үш, үш сағат. Мен киім киім ала алмайтын. Ешқандай киім жараспады маған. Тем более, қазір біз далаға шығайын деп жатырмыз. Қарап отыр өзіне. Қарап отыр. Сағыз алдында ма еще? Сағыз. Вау. Міне. Сынып болды, кошелек. Кошелек, кошелек. Ана екінші көркен қара хади. Е, бірақ бар ғой, бізде осындай бар. Қайда? Әлі детскиймен аралап әлі шығып кетті. Мына қара қанша? Куромен наборымен. Набор канцелярский. Қанша теңге екен? Арзанмаған бағасы. Короче, осындай сөмкелер әлі. Пеналдары бар. Мындай пенал қандай қандай? Достар, мынаны қараңыздар. Киюге тағады. Хадижа! Хадижа! Мында келші. Күштілер. Ойбай, носки жабысып қалыпты. Мынаны қара. Беліңе тағасың оны. Беліңе тағады. А, жоқ, беліңе емес, ана мына жеріңе тағуға болады. Күшті екен, иә? Сатып алайық па? Бірақ сумка бар ғой бізде. Бірақ күшті екен, иә? Біз Өскеменде шықтық. Енді қазір прогулка жасап жүреміз. Дала күшті болып тұр. Шықтық, шықтық та әйтеуір. Шықтық, короче, осындай. Сосын бізге осындай. Бізге. Қазір біз жаңағы триатлон паркке барайын деп жатырмыз. Уже неше сағат жүрдік? 4-5 сағат жүріп жатырмыз. Қазір сол триатлон парк жаққа қарай бара жатырмыз. Нұрғазы мешітінің қасында, жанында ғой. Ішінде адамдар пикник жасап жатыр. Пикник жасаған адамдар неше бар сол. Жаңбыр болып кетті ғой. Сол міне келе жатырмыз. Мен, Сара мен Хадижа. Сол енді келе жатырмыз. Прям күшті болып тұр да. И аптай Әдел дейді, 18 жасында. Не істеген ғой, өліп қалған ғой. Кім? Біз жүрміз әлі. Влогымыз әлі біткен жоқ. Біз Хадижа екеуміз жүрміз кезіміз. Мамалар алдыда келе жатыр. Қазір біз триатлон жақта айналып, короче, жүретін боламыз. Кешке түнге қаратай уже үйге қайтамыз такси шақырып. Дала прям күшті болып тұр. Мана жаңбыр жауып сүріп кетті. Сүріп кетті дегенде құйып құйып кетті. Но енді күшті болып тұр дала. Кішкене ана жерде су, бірақ ондай қатты балшық емес. Достар, біз триатлон жақты полный жүріп келдік. Енді қазір анау неге барамыз, қазір көрсетемін. Дала мінеміз. Істемейтін боламыз. Ана кішкентай тау сияқты. Міне, ей, Сара, тезінде. Сосын мен андай не, электронный самокат айдаймын. Айдамайсың? Айдаймын. Сара, тез. Істемейміз қазір бірге аламыз. Кел, кел. Кәдімгі. Достар, бүгінгі біздің видеомыз осылай өтті. Міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, коммент жазуды ұмытпаймыз. Сау болыңыздар.